Қайырлы күн достар, сіздермен Айнамгүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз өте дәмді әрі ауызға салғанда бірден еріп кететін меренговый рулетті пісіретін боламыз. Ол үшін бізге жұмыртқаның ағы қажет. Жұмыртқаны жарып, сарысынан ағын бөліп аламыз. Жұмыртқа дұрыс жарылмай қалған кезде видеодағыдай екінші жұмыртқаның қабығын алып істесеңіздер де болады. Ешқандай сарысы түсіп кетпеу керек және ыдысымыз құп-құрғақ болу керек. Су ештеңе болмау керек, тимеу керек. Миксерлейміз. Осы жерде шымшым лимон қышқылын саламыз. Мен салған жоқпын. Содан кейін қантты біртіндеп қасықтап отырып саламыз. Барлығын бірдей салып жіберуге болмайды. Қантты салып болғаннан кейін жүгері крахмалын саламыз. Өлшемдерін видеоның астында жазып кетемін. Осындай табадан түспейтіндей консистенция болу керек. Осы формаға салып жайып шығамыз. Бірінші 150 градуста пешті қыздырып аламыз. Содан кейін барып 130 градусқа түсіріп 30-40 минуттай пісіреміз. Әркім өзінің пешіне қарай пісіреді. Дайын болды. Үстіне пергамент қағазын қойып, соған аударамыз. Үстіндегі пергаментті алып тастаймыз да суытамыз. Оған дейін кремін жасаймыз. Креміне салқын сливки мен сахарный пудраны салып миксерлейміз. Көп миксерлеп жібермеңіздер, әйтпесе май болып кетеді. Жағып шығамыз. Бас жағына қатты қалың қылып жақпаймыз, жұқалау етіп жағамыз, себебі қазір ораған кезде жан-жағына шығып кетуі мүмкін. Нығыздап ораймыз. Осы қағазбен орап қоямыз да тоңазытқышқа 2 сағатқа қоямыз. Тоңазытқыштан шыққаннан кейін қалып қойған кремді кондитерлік қапқа салып әсемдеп шығамыз. Рулетіміз дайын. Видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар достар. Жасап жатсаңыздар ас болсын.